Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін түскі асқа немесе кешкі асқа мясо по-тайски әзірлейміз. Өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Ол үшін алдымен етімізді жақсылап турап аламыз. Жұмсақ жерлерін жақсылап тазалап тураймыз. Жіңішкелеп, ұзын жақтап, осылай видеода көрсетілгендей турап шығамыз. Осылай барлығын турап аламыз, жіңішкелеп. Қазанымызға май құямыз қуырғанға. Біраз қасық қант саламыз. Қантты үзбей араластырып тұрамыз. Тез қоңыр түске айналады. Сол қоңыр түске айналған кезде қызып тұрған майға етімізді саламыз. Жақсылап араластырып қуырып аламыз. Осылай суы шығады, біраздан кейін суы тартылғанша қуырамыз. Қатты отта қуырамыз. Қызыл бұрыш, қара бұрыш, кішкене паприка, тұз қосып қуырамыз. Осылай суы әбден тартылады. Содан кейін жарты шыныдай су құйып, араластырып, бетін жауып, оттың астын азайтып, қақпағын жауып, бұқтырып қойып қоямыз. Пиязымызды турап аламыз. Осылай видеодағыдай тураймыз. Пияздың араларын осылай ашып аламыз. Жақсы қуырылу үшін. Бұрышымызды да дәл осылай тазалап, қиғаштап турап аламыз. Қиярымызды да осылай турап аламыз. Чеснок ұстап қоймыз. Осылай әбден суы тартылған кезде чесногымызды саламыз. Пиязымызды салып, жақсылап қуырамыз. Екі-үш қасық соевый соус құямыз. Жақсылап қуырамыз.
тәтті бұрышымызды саламыз. Оны да жақсылап 5 минуттай қуырамыз. Одан кейін қиярымызды салып қуырамыз. Бес минуттай қуырамыз. Осылай суы тартылып, өзінің суы майы қалған кезде астын азайтып, қақпағын жауып бұқтырып қоямыз. Зелень тураймыз, укроппен, аскөкменде және бір чеснокты сақтап тураймын. Гарнирге күріш пісіремін. Күрішті осылай суға тұз және сұйық май қосып, баяу отта пісіріп аламыз. Осындай өте дәмді, жұмсақ кешкі ас. Астарыңыз дәмді болсын.